Kurmet üstündür. Salamatsızlar. Bugün bizden ötetin bastaytın pänimiz bu Kazakistan tarihinin tarihnamesi jäne tirih tanuu. Bugünkü birinci ders kanday meselelerdi karaymız. Kazır sizlerdin aldarınızga ekranga men bugünkü takırıpta jäne karılatın meselelerdi berem. Kişigirim kıskaça adibettir. Sebebi sodan keyin bekitiletin suraklar materialdı, ötken materialdı bekitu suraklar berilet. Her dersten keyin. Onun bari sizlerden silabuslarınız da bar. Bırak men kişkene solarga bakıt bereyim. Sonumen nazarlarınızga bugünkü künnin sabaktın pännin atauı ne aldarınızda tur. Birinci ders kırspe sabak Kazakistan tarihinin tarihnaması jäne tirih tanuu. Karılatın eki surak bar. Sebebi bizdin leksiyamız 20 minut arnalgan. Biz onu Zoom platformasındagı dersimizde tereңirek берүүгө тырысабыз. Onda 40 minut. Ders, kızım mı ne? Bugünkü ders bu 20 minut. Sonuçtan karılaştırdığı soraklar. Birinci sorak direkt tanı teoriyası. İkinci sorak Kazakistan'ın tarihinin tarihnamasının obyektisi. Yani pəni. Yani ne zerttiyip bu pəni'nin kanday maksatı var? Kanday zerttiyip obyektisi var? Bunu osu meseleleri karaymış. Na, aldarınızda adibettir. Arine, kazır әтеуір әдебеттер бар, директану бойынша, тарихнама бойынша, алдарыңызда екі оқу құралы бар. Ол біздің университеттің ғылыми кітапханасының қорында бар. Күзембайұлының директану деген оқу құралы Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінен шыққан. Екіншісі Күзембайұлы мен Әбілдің тарихнама оқу құралы. Қазақстан тарихының тарихнамасы Мейірбектің электронды оқулық. Дүниежүзілік тарихнамасы орысша да бар. Историография истории Казахстана, историография истории Казахстана учебнигі Игибаевтың. Әрине одан кейін міндетті түрде 2010 жылы шыққан ең алғашқы бірінші томы 96 жылы шыққан болатын академиялық басылым. Бұл Қазақстан тарихы ежелгі көне дәуірден бастап бүгінгі күнге дейін сол 5 томдық, соның 3-ші томы. Міне осы Қазақстан тарихының тарихнама ғылым ретінде қалыптасуынан басталып деректануына байланысты көптеген материалдарға ұласты. Бұл әдебиеттердің бәрі кітапханада бар, электрондық форматта да бар. Сондықтан қазіргі кезде бізге ешқандай бұған қиындық болады деп айта алмаймын. Ал енді мен алдарыңызда тұр. Бұл негізінен дәрістің тезистері жаңағы теориялық деректану дедік, екінші бөлігі тарихнама. Ал енді не айтуға болады теориялық деректануға байланысты? Біріншіден мынандай сұраққа біз көңіл бөлуіміз керек. Бұл жалпы деректану дегеніміз не? Қандай пән, не оқытады? Деректану қай кезде қалыптасты? Пән ретінде, ғылым ретінде, жалпы деректану дегеніміз бұл тарихи деректер, кез келген тарихи құбылысты, тарихи оқиғаны, оны жан-жақты зерттеу үшін, зерделеу үшін, ашып көрсету үшін біз деректерді пайдаланамыз. Мысалы үшін деректің түрлері көп. Ежелгі Қазақстан тарихына мәселелері бұл заттай деректер, археологиялық деректер, ескі жәдігерлер, сол археологиялық қазба жұмыстарынан табылған, сол кезде мекен еткен өмір сүрген тайпалар туралы, халықтар, этностар туралы жан-жақты бізге материалдар береді. Одан кейінгі мынау жазба деректер. Ал енді осы жазба деректер, заттай деректерді оқымас бұрын біз
Дирек танудун теориясын меңгерип алуубуз керек. Жалпы бул дирек таануусуз, тарыхнамасыз тарых пәнин окутуу мүмкүн эмес. Себеби кез келген жаңы айттым го, тарыхый процесстер бул эч качан да тарыхый деректерсиз аны окуп билүү мүмкүн эмес. Жалпы дирек таануунун өзү экиге бөлүп караштырабыз. Биринчиси дирек таануу теориясы, экинчиси колдонбалуу дирек таануу. Дирек таануунун теориясы дегенибиз эмне? Бул кандай кылым? Жаңы айттым. Жалпы дирек таануу өзүнүн зерттөө нысаны бар, өзүнүн арнайы әдістері бар. Басында дирек таануу тарыхнама да, дирек таануу да, археология да, этнология да 19-чу ғасырдын ортосуна дейин булар тарыхый, кошалкы тарыхый пәндер циклында солардын топтомосунда болуп келди. Себеби бул көмекші қосалқы тарихи пән ретінде қарастырылды тарихты оқытудағы. Ал анау жеке өзінің объектісі болып арнайы әдістемесі болғаннан кейін 19-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап дирек таму пәні өз алдына бір ғылыми пән ретінде қалыптасып болған болатын. Жаңа айттым, жалпы дирек танудың өзі екіге бөлінеді. Бұны біріншісі теориялық дирек тану дейді, екіншісі қолданбалы дирек тану. Теориялық дирек тану дегеніміз не? Немесе дирек тану теориясы. Ол өзінің құрылымы бар, қалыптасуы, дамуы бар. Әр дәуірдегі тарихи ғылыми, тарихи танымның несологиялық, методологиялық аспектілерінде ерекше орын алатын тән болып келеді. Теориялық дирек тану бұл деректердің пайда болуы, сол деректердің пайда болу заңдылықтарын зерттейді. Сонымен қатар олардың тарихи процесті бейнелеуі, мысалы үшін кез келген кезеңді алайық, ерте дәуір болсын, орта ғасырлар болсын, мысалы үшін ежелгі түрік дәуірін алатын болсақ, қазақ жеріндегі алғашқы түрік мемлекеттерін алатын болсақ, сол тарихи процесті біздің санамызға алып келеді, көз алдымызға алып келеді сол деректердің негізінде. Мысалы үшін Тоныкөктің жазбалары, Білге Қағанның, немесе оның бер жағындағы түркі дәуірінің әдебиеттерін алайық, Құтадғу Білек, немесе Махмұт Қашқаридің түрік білетін сөздігі сияқты. Яғни сол деректер сол заман, өз заманы туралы бізге сол тарихты қалпына келтіруге өзінің септіктерін білдіреді. Сонымен бірге сол деректердің мазмұнын зерттей, не айтылды, не айтылады деген сияқты. Сонымен бірге олардың жүйелену, қалыптасу процестерін анықтайды. Ал қолданбалы деректерді ол тарихтың жеке салаларына кезеңдерін қамтиды. Мысалы үшін жаңа айттық қой, Қазақстан тарихы өзі ежелгі дәуірден бастап бірнеше кезеңдерге бөлініп, біз тарихты жалпы үлкен үш өркениетке бөлеміз. Ежелгі дәуір дейміз, 2 миллион жылдардан басталып біздің заманымыздың 5-6 ғасырына шейін келеді. Одан кейін орта ғасырлық дәуір 6 ғасырдан бастап 18 ғасырға дейін. Одан кейін жаңа заман дейміз, 18 ғасырдан 20 ғасырдың басына дейін. Содан кейін 20 ғасырдың басынан бастап бүгінгі күнге дейінгі уақыттың аралығын біз қазіргі заман тарих дейміз. Яғни бұны менен айналысатын осы қолданбалы дирек тану. Сонымен қатар біз осы деректердің көздері, мысалы үшін көптеген архивтік деректер бар. Мынау 1996 жылы елбасының тапсырмасымен Қойшығара, Салғараұлы Қытай архивтерінде отырып, мысалы үшін 5 томдық
архив құжаттарының негізінде соларды жинақтап 5 әсем кітап қып шығарып алып келді. Сол архивтің анау ежелгі Сақ үйсінде өрнен бастап Абылайдың заманына дейінгі кезеңді қамтитын деректер. Яғни деректанудың бір несі осы архивтік құжаттар, мұражайдың дағы сақталған деректер. Сонымен бірге тағы бір несі бұл жаңағы кітапханалардың қорларында сақталынған деректер бұл. Жалпы деректану өзінің осы пән ретінде қызметін атқару барысында ол өзінің методологиялық принциптерін басшылыққа алады. Сын және интерпретация дейміз, зерттеу проблемалары мысалы үшін алысқа бармай ақ қояйық, біздің Қазақстан тарихының басқа көзқараспен зерттелуі, мынау бар деректердің бізге сол басқа тұрғыдан берілуі деген сияқты. Мысалы үшін кезінде кеңестік дәуірде біздің тарих басқаша жазылды. Одан кейін де мынау тәуелсіздік алғаннан кейін енді біз тарихты осы деректердің негізінде қайтадан ұлттық тұрғыдан жазамыз. Міне жалпы бірінші мәселеге байланысты, теориялық деректануға байланысты осы негізгі мәселелер. Біз жаңа айттым, лекцияда әрі қарай жалғастырамыз. Ал екінші мәселе бұл Қазақстан тарихының объектісі, яғни нысаны, зерттеу нысаны не. Мысалы, ол үшін біз тарихнама деген сөзді түсініп алайық. Тарихнама деген сөз бұл көне латын тілінің тілінен алынған, яғни тарихты жазу дегенді білдіреді. Графус деген жазу, тарих, история деген тарих, историография дейді орыс тілінде. Мінекей кез келген тарихи құбылыстың және деректерге сүйене отырып соны жазуды осыны тарихнама негізгі нысаны дейміз. Жалпы отандық біздің тарих ғылымының қалыптасуының өзінің тенденциялары бар. Қазір 1995 жылы Қазақстанда тарихи сананы қалыптастыру тұжырымдамасы басталған, қабылданған болатын. Одан кейін мәдени мұра, одан кейінгі халық тарих толқынында бағдарламасы, одан кейін рухани жаңғыру, одан кейінгі ұлы даланың жеті қыры, міне осы мемлекеттік маңызы бар осы бағдарламалар біздің қазақ тарихын, қазіргі қазақ тарихын, қазіргі кезеңдегі қазақ тарихының дамуын бір жаңа бір кезеңге бастады. Жаңа импульс берді деп айтуға болады. Қазір Қазақстан тарихының мәселелерінің бәрі жаңаша көзқараспен пайымдалуда. Тәуелсіздік жылдарында көп алға қарай кетті. Оның ғылым академиясы кезінде көптеген қазақстандық мектептер болды. Сол тарихнамалық мектептер. Революцияға дейінгі Қазақстан тарихнамасы, кеңестік дәуірде Қазақстан тарихнамасы, одан кейін қазір біз айтамыз тәуелсіз Қазақстанның тарихының тарихнамасы дейміз. Сонымен бірге осы алты мынау тарихнаманың осы қоғамдық, гуманитарлық, әлеуметтік пәндердегі орны қандай? Жалпы тарихнама ғылымында жаңа айттық қой, әсіресе бостандық жазылмайды белгілі тарихнамалық еңбек. Сендер қазір монография деген сөзді естисіңдер, моно деген бір деген сөз, графус жазу, яғни тарихи бір белгілі бір құбылысты қағазға түсіру, соны жазу, мен осыны біз монография дейміз. Ал тарихнамалық еңбек деп отқанбыз, ол сол тарихи процеске арналған зерттеу, яғни еңбектер. Мынау неде ғылымда тарих ғылымында тарихнамалық
факты деген бар. Не ол тарихнамалық факты? Бұл тарихнамалық факты емес, бұл тарих білімінің іргелі санаты. Ол егер тарихи факты болмаса, ол тарихты жазу мүмкін емес. Сол мысалы үшін Қазақстан тарихын кезгілген бір кезеңін алайық, қазақ жоңғар қатынастарын алайық. Оның ішінде Ақтабан шұбырында алқакөл сұлама, бұл тарихи факты ғой. Болған дүние, біз оны тарихтан да білеміз. Мысалы үшін кезінде Мұхамеджан Тынышбаевтың кітабы шықты 1925 жылы Ташкенттен Ақтабан шұбырында алқакөл сұлама деген, сол 1723 жылғы қазақ халқының басына түскен нәубет, қазақ халқының тағдыры қыл үстінде тұрды. Қазақ халқының әрі өмір сүру, өмір сүру мәселелері деген сияқты. Жалпы, мынау өкінішке орай айттық қой жаңа, уақыт өте аз. Бұл мәселелерді біз тереңдете алдымыздағы лекцияларда өтеміз, сонан кейін арнайы практикалық сабақтар бар, сол сабақтарды қарастырамыз. Міне енді сіздердің алдарыңызда деректанудың тарихында қалатын орнын атаңыз, деректанудың негізгі зерттеу әдістеріне тоқталыңыз, тарихнаманың тарихында қалатын орны, тарихының даму тарихында тоқталыңыз, Қазақстанның тарихында жеке тұтақ факторлардың орнын көрсетіңіз. Міне осы бес сұрақты ертең анау болашақта осы өткен материалды бекіту үшін пайдаланамыз. Назарларыңызға рахмет.